Балалар, бәріміз тақтаға назар аударамыз. Танзимин саясаты Осман империясын күшейтуге әсер етті ме? Яғни біздің бүгінгі сабағымыз тақырыбы. Белгілі мына жерде тарихи тұлғалар тұр. Яғни бүгін осы тарихи тұлғалар туралы танысамыз. Бүгінгі сабақтың мақсаты, оқу мақсаты түрлі мемлекеттер өнеркәсіптің даму сатысына өту процестерінің ерекшеліктерін анықтау, 18 және 19 ғасырдағы халықаралық қатынастардың өзгерістерді сипаттау. Яғни біз осы туралы мағлұмат аламыз. Кітапты ашамыз. 13-ші параграфтен 71-ші беттен 83-ші бетке дейін ашамыз да осы мәтінді оқимыз. Мәтінмен толық танысамыз. Осы мәтінді оқып болғаннан кейін сендерге тапсырма беріледі. Мәтінді оқуға 2 минут уақыт. Тезірек оқимыз, балалар. Уақыт болып қалды. Болдық, иә, балалар? Енді балалар, жаңа мәтінге танысатын болсақ, мына берілген тұрға кім? Бірінші тұрға. Кім деп ойлайсың? Біріншідегі. Екінші Махмұт. Ол кім екен? Осман империясы. Осман империясы. Жоқ. Сол қайраткер. Екінші суретте кім берілді? Мұстафа Паша. Ол кім? Ол Самыдраған. Патша кім? Кім болады? Қайналар? Жоспары. Яғни Танзимат реформасының жоспары болады. Үшінші тарихи тұлға кім екен? Екінші кім? Екінші Абдул Хамид екен. Енді балалар мәтінді оқып болсақ, тапсырма беріледі. Тапсырманы жүк қойып орындаймыз. Яғни екекіден жүктік тапсырма. Ойлан жүктас бөліс деп айтылады. Яғни тапсырма берілген сәйкестендіру әдісі бойынша. Яғни бірінші Түркия тарихына жаңа реформаның кезеңі 1876 Сұлтан таққа кім келді? 18-19 ғасырда Осман империясының иеліктерін жаулап алудағы батыс Европа елдерінің саясаты
1828-29 жылдары өзін өзі бастау құқығына ие болған ұлыстар жаңа Осман ұйымының жетекшісі, Бірлік және прогресс ұйымының өкілдерін атады. 1894 жылы Осман билігіне қарсы шыққан ел, екінші Абдулхамид Сұлтан билігінің кезде тарихи атау. Яғни қасында тарихи тұлғалардың елдерін атап отыр, соларды сәйкестендіріп белгілейміз, жүкпен орындаймыз. Тапсырма мынаған орындаймыз, белгілейміз. Мына жерде 1, 2, 3, 4, 8. 1А, 2Б, мына сәйкестендіреміз, е? Мынаған орындаймыз, белгілейміз, орындаймыз. Қатсаңыз сабаққа көреміз. Белсенді таңдаңыз. Жоқ, ішімізден әркім өзі жазамыз, өзіміз орындаймыз. Тезірек уақыт сонда. Олықтарымызбен қараймыз, қолымыз қоямыз. Енді тексереміз. Бірінші қайдан жауап? Бірінші А, екінші дұрыс па? Кім қателесті? Дұрыс па? 2 Б, 3 В, 4 Г, 5 Д, 6 Ж, 7 З, 8 М. Бәріміз дұрыс таптық па? Яғни бәріміз бірімізге қол шапалақтаймыз, е? Келесі тапсырма, екінші жүктік тапсырма. Кесте бос ойашықтарды толтырамыз. Яғни тапсырма Танзимит реформасының мазмұны, екінші кезеңдері, Танзимит реформасының басты идеясы неде? Дискриптор берілген, Танзимит реформасының мазмұнын сипаттау, реформаның кезеңдерін жазамыз, Танзимит реформасының басты идеяларын атаймыз. Тезірек шартқанда танытармыз. Қайкен қатысамыз сабаққа. Жаңа берілген кестеге жазамыз, е? Жүкпен орындаймыз, е? Шапшаң
қимылдаймыз, тезірек. Tezірек жазамыз. Кім болды? Қай жігіт болды? Болды ма? Кәусар мен Нұрдәулет болды. Тез боламыз, уақыт болып қалды. Бір-бірімізді тыңдап және бағамызды беріп отырамыз, иә? Қателескен жерлеріміз болса, кері байланыс беріп отырамыз. Болды уақыт, болды бала. Қалғандарын өзіміз ауызша айтамыз, иә? Бірінші Кәусар мен Нұрдәулет болып деді. Нұрдәулет пен Кәусарды тыңдаймыз. Айта ғой. Мемлекет формасының мазмұны қандай болып? Екі кезеңге бөлінді. Және мемлекет алдында маңызды мәселелер шешілуде. Мемлекет формасының мазмұны қандай болды? Ол екі кезеңдерден айтты. Екі кезеңге бөлінеді, иә? Одан кейін Мемлекет алдында маңызды мәселелер міндетті болды. Кезеңдері бірінші кезең 1839 жылдан бастап 1853 жылдан 1856 жылдан 1876 жылға. келесі Тәнзимет реформасының басты идеясы неде? Сұлтан үкіметін нығайту және Балқандағы азаттық қозғалысты тоқтату. Тыңдап отырамыз қазір, қателесіп болса, мемлекетте отыра қойып. Келесі Аружан. Тәнзимат реформасының мазмұны екі кезеңде жүргізілді. Біріншісі Қырым соғысына дейін, екіншісі Конституция басталғанға дейін. Мұстафа Рашидтің жетекшілігімен жүргізілді. Кезеңдері бірінші кезең 1839-1853 жылдар аралығында болды, ал екінші 1856-1876 жылдарда болды. Тәнзимат реформасының басты идеясы әлсіреп бара жатқан империяның экономикалық сыртқы ішкі саясатын күшейту және елде капитализмнің дамуына мүмкіндік туғызу. Келесі Тәнзимат реформасының мазмұны реформалар өзгерістер деген мағынаны білдіреді. Осыны бастаған адамның аты Мұстафа Рашид Паша еді. Бірінші кезеңде 1839-1853 жыл аралығында, яғни
Жаһандық соғысына дейін. Екінші кезең 1856-1876 жылға дейін немесе 1876 жылғы Конституция қабылдану дейін жүргізілді. Біріншіден, оның басты идеясы біріншіден әлсіреп бара жатқан империяның ішкі және сыртқы саясатын нығайту, ал екіншісі елде капитализмнің дамуына мүмкіндік беру. Келесі. Бір-бірімізді қай жерде қателесті, қай жерде бағалайды. Танзимат реформасының мазмұны. Реформалар өзгерістер деген мағынаны береді. 1839-1870 жылдары жүргізілген бұл жаңа реформаға Танзимат деген атаққа ие болды. Кезеңдері. Бірінші кезең 1839 жылдан 1853 жылдар аралығында, яғни Қырым соғысына дейін. Екінші кезеңі 1856 жылдан 1876 жылға дейін, немесе 18 жылға Конституцияның қабылдануына дейін жүргізілді. Үшінші кезең енді құптырардан сақтап, ұлт-азаттық қозғалыстардың екпінін басу міндеттері бар. Танзимат реформасының мазмұны. Реформа өзгерісті деген мағына. Әлсіреп бара жатқан империяның реформаларын жағдайды нығайту керек болды. Екі кезеңде жүргізілді. Қырым соғысына дейін. Бірінші кезең 1839-1853 жылда, екінші кезең 1856-1856 жылдан 1876 жылға дейін. Олардың басты мемлекет алдындағы маңызды мәселелерді шешуге міндеттелді. Бірінші, Таузармен, Нұрдәулетнің баға берейікші. Қай жерден дұрыс айтты ма? Мен айта алмаймын. Он бал бір балға дейді. Таузарменге неше бал қоямыз? 10. Не себепті аржы? Себебі олар бүкіл сәтқа дұрыс берді. Яғни басты мақсатын айталды, неше кезеңге бөлінгенін айтты, және реформаның басты идеясын ашалды дейміз. Екінші Аружан. Аружанға неше қоямыз? Жалғыз болса да ол өзі жаңағы ол енді мәтінді толық оқып ашып оқи алу деген сөз. Одан кейін Еркежанмен Асанәлі неше қоямыз? 9. Қай жермен қателестіңіз? 9. Мен айта алмадым. 9 кезеңдерін айталды. Бәрінде 9 бал қоямыз ба? Келесі. Сырым мен Камила. Неше қоямыз? Бірден 10-ға дейін бағалаймыз дейсіз. Неше қоямыз? 10. Толық аша алды дейміз. Аружан мен кімге? Хакимге? Бәріміз яғни бүгін сабақты дұрыс па? Бүгінгі тапсырманы. Яғни Танзимат дегенімізде мағынасы екен. Ол неше кезеңге бөлінді? 2 кезеңге. Оның жаңағы жасап шығарушы кім дейді? Екінші. Оның негізгі мақсаты не болды реформа? Яғни Танзимат саясаты Осман империясын күшейтуге әсер етті ме бүгінгі тақырып бойынша? Әсер етті деп айтамыз, иә?